Өзгеде ақпараттар. Биыл аймақта 187 мың гектарға ауыл шаруашылығы дақылдары егіледі. Оның ішінде негізгі дақыл күріш көлемі 83,9 мың гектарға межеленіп отыр. Бұл әзірге жоспар ғана. Себебі мемлекетаралық су шаруашылығы үйлестіру комиссиясының отырысында вегетация кезеңінде су лимиті белсенділігінен кейін егіс көлемі қайта нақтыланатын болады. Көктемнің бір күні жылғазық деген ырзық несібесін жерден жинаған шаруалар берекеліске білек сыбана кірісіп кетті. Өзіңіз көріп тұрғандай атыз жағалаған техникалар қазіргі таңда жер жыртып, тегістеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Су үнемдеудің бірден-бір жолы егістік жерлерді лазерлік тегістеу. Биыл аймақтағы күріш алқаптарының 70% лазермен тегістеледі. Бұл суды 20%-ға дейін үнемдеуге және өнімділікті 30%-ға дейін арттыруға мүмкіндік береді дейді мамандар. Аудан бойынша 31 лазерлік технологиямен тегістейтін, жер тегістейтін құралы алынған. Қазіргі уақытта 3000-дай гектарға осы лазерлік тегістеу жұмыстары жүргізілуде. Былтырда алдыңғы жылда өздеріңіз білесіздер, осы судың тапшылығы болды. Соған байланысты облыс әкімінің қолдауымен 32 дана насос, су тартқыш насостары алынып жұмыс жасады. Жетігөл ауылдық округінде қазіргі уақытта былтыр бастап жұмыс жасады. Биыл да сол жаңбырлатып суару, соған тағы да егістік жұмыстарын дайындап жұмыстар жүргізіліп жатыр аяқта да. Шаруашылықтар соңғы жылдары лазерлік жер тегістегіштің тиімділігіне көз жеткізді, сондықтан технологияны жаңартуға басымдық беруде. Соңғы 11 жылдың көлемінде 55%-ға дейін жер тегістеуіне жүргізілсе, бізде облыста бойынша қолда бар 178 мың гектар ауызба дегістіктің. Енді биылғы жылы соны 70%-ға дейін көтеруге жұмыстар жасалып жатыр. Бұл шаруашылық құрылымдарының басшылары толықтай көздері жетті, сондықтан қазір тиімділігіне, сондықтан қазір мынау ең бірінші осы лазерлік тегістеу жұмыстарын жүргізуге ынталарын білдіруде. Мағжан ЕК мекемесі бойынша биылға жоспар бойынша 4400 гектарға күріш себу жоспарланып отыр. Президентіміздің тапсырмасы, облыс әкіміміздің тапсырмасы бойынша жерді тегістеп, суды үнемдеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Былтыр 2 жер тегістеу орган 3-7 қондырғысын алғанбыз. Биыл тағы да 2 орган 3-7 қондырғысын алып, қазіргі таңда сонымен жер тегістеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Облыста мұнан бөлек президент тапсырмасына сәйкес биыл су үнемдеу технологиясын қолдану арқылы егілетін егіс көлемін 4200 гектарға ұлғайту жоспарланып отыр. 800 гектарға шүгір дақылын Шиелі ауданында тамшылатып суару әдісімен жерін дайындап жатыр қазіргі таңда. Сол сияқты мынау Ералы шаруа қожалығы Жалағаш ауданында 15 гектар жерге картоп, көкөніс, бақша дақылдарын егуді. Ырза жауапкершілік шектеу серіктестігі 198 гектар жерге жаңбырлатып әдісімен жаңағы сүрлемдік жүгері егуді. Сол сияқты бізде енді инвестициялық жобалар бар, енді биылғы жылдан бастап сол іске асырылатын болады. Қазіргі күні мақсары, жаздық бидай, жаңа жоңышқа секілді ерте егілетін дақылдарын орналастыру аяқталып қалды. Енді шаруашылықтар сәуірдің 15-нен бастап күріш егуге кіріспек. Осыған байланысты жер жырту, тегістеу жұмыстары күні-түні жүргізіліп жатыр. Әкімнен Жолтаев, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.